Қарапайым сұрақтарға жауап берде Экспоға билет ұтып ал. Астана күні қарсаңында осындай акция өткізген Қарағанды жастар ресурстық орталығы қала тұрғындары үшін 50 билетті ұтысқа салды. Акция қарапайым халық үшін болғандықтан қалашілік автобустар да ұйымдастырылды. Астана күні қарсаңда 53-43-45 автобустарының жолаушыларына өздері күтпеген сыйлық дайындалды. Экспо билеттері тігілген ойынның шарты да өте қарапайым. Астана Қазақстан елі тақырыптарында келген оңай 10 сұраққа жауап беріп, экспоға тегін жолдама алуға болады. Жалпы бүгінгі біздің осы жастар ресурс орталығымен бірігіп, Қарағанды қаласының жастар мәслихаты осындай акция ұйымдастырып отыр. Яғни жалпы бүгін 30 шақты экспоға арналған билеттер таратылатын болады. Яғни бұл халықтың білім деңгейін анықтау үшін және ақпараттану деңгейін анықтау үшін өткізілетін акция болады. Бұл акцияда сіздер тегін билет ұтып аласыздар. Бұл үшін сіздер мынандай сауалнаманы толтыру керексіздер. 10 сұраққа жауап бересіздер. Осы 10 сұрақтан 8-ге жауап берсеңіздер, тегін бір билет береміз сіздерге. Өзінің жүру жолын оңтүстік шығыс ауданының автобекетінен бастаған 45-ші автобус дәл осы акция үшін таңдалып алынған автобустардың бірі болды. Бастапқыда оңай сыйлыққа сене қоймаған халық бір-екі ұтыс иелерінен соң белсене ойнай бастады. Айта кетейік, жалпы акция шеңберінде 50 экспо билеттері ойнатылды. Ұйымдастырушылар халықаралық көрме аяқталғанша халық үшін мұндай акцияларды жиі ұйымдастырып отырамыз дейді. Жанайдар Майкен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.